Алла субхана тағала өзіне құлшылық қылғаннан кейін, өзіне шүкіршілік қылғаннан кейін ата ананы құрмет қылуға бұйырады. Альхамдулилля, бұл баршамызға өте үлкен сабақ болды, ағайындар. Алла субхана тағала Құран Кәрімде: «Күллу ман алайха фан, уа ябқа ваджху раббика зул жалали вал икрам», – дейді. Дүниеде барлық нәрсе өтуші, жалғыз құдіреті ұлы болған Алла ғана қалушы. Ата ана тірлі күнде құрмет қылып алайық. Тірлі күнде аяғын жуып, аяғын сүйіп, қолын сүйіп, атажан, анажан деп құшақтап алайық. Құшақтап, сүйіп алайық. Біз бала кезімізде олар бізді сүйіп, еркелетіп өсірген еді. Біз бала кезімізде әкеміздің қолына қарайтын едік, олар көшеден кеше не әкелер екен деп. Алма болса, киім болса, алып қуанып қалатын едік. Енді не бір есерсоқ еркектер бар, үйге беймалал өгізге ұқсап кіріп келе береді, қолында еш нәрсе жоқ. Қартайған анаң отыр, бірақ сен қатыныңа беретін нәрсені қалтаңа тығып келгеніңді ол жүрекпен біліп отырады. Ол көзбен көрмесе де, ол жүрекпен біліп отырады оны. Сен бір анаңды қуанта алмасаң, бір анаңды разы қыла алмасаң, бір әкеңді қуанта алмасаң, ол бұл өмірдің не керегі бар?